Неліктен түс қағаздардың орнына қабырғаға ақша жабыстырады? Бәлкім қазірдің өзінде ақша соншалықты көп болғандықтан оны пайдаланатын жер жоқ шығар. Елестетіп көр, сен соншалықты көп табыс таптың, жұмсайтын ештеңе жоқ, бәрін сатып алдың. Бірақ оған қаншалықты бай болу керек? Негізінде қатты бай болудың қажеті жоқ. Жалпы бай болмай қойса да болады. Тек уақытты дұрыс пайдалану керек. Бүгін біз Freedom банкпен бірлесіп инфляцияның не бәле екенін анықтаймыз. Алдымен гиперинфляция туралы айтайық. Гиперинфляция алғаш рет өзін 12-ші ғасырдағы Қытайда білдірді. Бірақ бұл құбылыстан ең қатты зардап шеккен елдердің бірі 1919-23 жылдар аралығындағы Германия болды. 1923 жылдарда Германияда гиперинфляция өзінің шарықтау шегіне жетті. Ұлттық валюта құнсызданды. 1922 жылдың басында доллар 420 неміс маркасы, желтоқсанда 7400 марка, ал 1923 жылы миллиард және триллионды құрады. Ай сайын үлкен номиналды купюралар пайда болды. Дәл сол кезде 100 триллион марка купюрасы пайда болды. Ол кезде ол 25 доллардан кем болды. Ол кезде жалақы күніне бірнеше рет төленетін. Германия тұрғындары ақшамен пештерді жағып, оны тұс қағаздардың орнына қабырғаға жабыстырып пайдаланды. Театрлар мен кинотеатрларға билеттерді азық-түлікпен сатып алатын. Ол кезде жалақы күніне бірнеше рет төленді. Германия тұрғындары ақшамен пештерді жағып, оны тұс қағаздардың орнына қабырғаға жабыстырып пайдаланды. Театрлар мен кинотеатрларға билеттерді азық-түлікпен сатып алды. Бір неміс отбасы Америкаға көшіп кетуге шешім қабылдады. Олар үйді сатты, ақшасын алып, заттарын жинап, кемеге міну үшін Гамбургке бет алды. Бірақ олар Гамбургке бара жатқанда ақша арзандағаны соншалықты, үйді сатудан түскен ақша Америкаға билет сатып алу үшін жеткіліксіз болып қалды. Олар аздап қайғырып, ештеңе істей алмайтындарын түсініп, үйіне қайтуға шешті. Бірақ осы уақытқа дейін олардың ақшасы Гамбургтен туған қаласына қайтуға мінетін пойыз билеті үшін де жеткіліксіз болып қалды. Біз инфляция сөзін өте жиі естиміз. Үйде, жұмыста, ТВ-де, жан-жақта. Жалпы бәрінің көкейінде бір рет болсын бұл сұрақ туындаған шығар. Неліктен бірден көп ақша басып шығарып, бәріне таратып беріп, бәрін байғыла салуға болмайды. Елдің бәрі бақытты, әлем тамаша болар еді. Елестетіңіз, әркімнің өз ұшағы болады. Жекеменшік өзінікі. Қарапайым сөзбен айтқанда, ақша неғұрлым көп басылса, соғұрлым ақшаның құны төмен болады. Ақша жай ғана құнсызданады, онымен сатып алуға болатын тауарларға қарағанда әлдеқайда ақша көп болады. Жердегі әр адамда 1 миллиардтан бар деп есептейік. Және бәрі бірден жекеменшік ұшақ алғысы келіп кетті. Алайда ұшақ бәріне жетпейді. Сондықтан ұшақтың бағасы күрт өсіп кетеді. Елестетіп көріңізші, бір түнде әр қайсымыз 2 есе байып кеттік. Таңертең оянып, біз әмиянымызда 2 есе көп ақша бар екенін байқаймыз. Біз дәмханаға, дүкенге, базарға бардық. Кеше ғана қол жеткізе алмаған затымызды қазір сатып ала аламыз. Ал сатушылар оны өте тез байқайды. Кеше қымбат латты сатып алуға 2 адам келсе, бүгін тұтас бір кезек тұр. Ал оларда бұл кофенің шексіз мөлшері болмағандықтан, олар аз сату және көбірек ақша табу үшін бағаны көтереді. Инфляция осылай орын алады. Тарихтағы гиперинфляцияның ең жоғары көрсеткіші 2-ші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін Венгрияда тіркелді. Ол кездегі инфляция деңгейі таңғажайып болды. Қазір мұндай көрсеткіштің не деп аталатынын да білмеймін, яғни айына 40 квадриллион пайыз, әрбір 15 сағат сайын баға 2 есе өсті. Венгрия тұрғындары сол кездерді еске ала отырып, тіпті сөрелерге қараудың өзі де сән салтанат той болғанын айтты, себебі сөрелердегі бағалар қараған сайын көтеріліп, жоғарылай берді. Саған бір айдан кейін Tesla түсетін болса, онда дәл қазір Toyota'ның алудың қажеті жоқ болып қалады. Бұл тұйықталған цикл. Адамдар жастықтың астына ақшаны сақтайды, кәсіпорындар бағаны төмендетеді, адамдар жұмыстан айырылады, ал қоймалар ешкімге керек емес тауарларға толып қалады. 90 жылдар Жапонияда дәл солай болды. Инфляция түрлері бағаның өзгеру қарқынына бөлінеді. 10%-ға дейін орташа инфляция. Егер халық әбіржімесе, онда кәсіп жүріп жатыр деген сөз. 50%-ға дейін жоғары инфляция. Компаниялар банкротқа ұшырап, адамдар жалақысы мен жұмыс орындарын жоғалтып, экономика тұрақсызданады.
50%-дан жоғары гиперинфляция. Бұл 1923 жылғы Берлинде 5000 маркаға кофе ішуге кіріп, ал ішіп жеп болған соң, олар сізге шамамен 14000 марка тұратын шот әкеп береді. 1923 жылғы гиперинфляция соғыстың кесірінен орын алды. Бүгінде инфляцияның соғыспен бірге жүріп жатқаны туралы тіпті деректер де бар. Бірақ соғыс болмаса инфляция қайдан келеді? Қара, инфляция өсуіне көптеген факторлар әсер етеді. Мысалы, сұраныс пен ұсыныстың қақтығысы. Осы көрсеткіштердің біреуін көбеюі нарықтағы тепе-теңсіздікке алып келеді. Және де шығындарды алсақ болады. Өндірістің бағасы қымбаттауына байланысты өнімнің бағасы қымбаттайды. Тағы да экономикалық жүйені құрудағы қателіктерді алсақ болады. Мысалы, нақты құнға байланбаған ақшаның тым мөлшерде айналымға көп шығарылуы. Бұлай қарасаң, елдегі инфляция біздің тұтыну әдеттеріміз, ауа райы бәрі әсер етеді. Демек, инфляция елдегі сатып алуға болатын тауарлардан гөрі ақша көп болған кезде пайда болады. Ал ол көп ақша қайдан пайда болады? Оларды орталық банк әдейі басып шығарады. Себебі қандай түсініксіз естілуі мүмкін болса да, инфляцияның өзіне қатысты қорқынышты ештеңе жоқ. Инфляцияның бір артықшылығы, егер ақша арзандаса, оны матрастың астында ұстау тиімсіз. Оларды матрастың астында неғұрлым ұзақ ұстасаңыз, соғұрлым олар құнсыздана береді. Инфляция тепе-теңдігін сақтау керек, бірақ дефляцияның алдын алу керек. Орталық банктер ақшаны бақылаусыз емес, өте мұқият басып шығарады. Және олар қарапайым банктерге нақты есептелген пайыздық мөлшерлермен несие береді. Ол негізгі мөлшерлеме деп аталады. Ол бірде көтеріліп, бірде түсіп қалады, бірақ бұл кездейсоқ емес. Орталық банк пайыздарды нақты есептейді. Егер инфляция жоғары болса, ол негізгі мөлшерлемені көтереді. Яғни ол қарапайым банктерге неғұрлым жоғары пайыздық мөлшерлемемен несие береді. Банктер қарапайым халық үшін несиелер бойынша пайыздық мөлшерлемені бірден көтереді. Әйтпесе банктердің жұмыс істеуі тиімсіз болады. Ал адамдардың өздері жоғары пайыздық мөлшерлемеге байланысты несиені аз алады. Олар аз жұмсайды және жаңа қарыздарға түспеуге тырысады. Экономика тұрақталуда. Ал егер инфляция төмен болса, орталық банк керісінше негізгі мөлшерлемені төмендетеді. Яғни банктерге арзан несиелер береді. Банктер адамдарға арзан несие береді, ал адамдар оларды алуға дайын. Олар көбірек жұмсайды және бизнесті көбірек бастайды. Іскерлік белсенділік өсіп келеді. Экономикада солай. Мұның бәрі тепе-теңдік. Осының бәрі бізге бір нәрсені баяндайды. Әртүрлі үдерістер өтіп, әлемде жалғасын табады, ал сен өзің оған әсер ете алмайсың. Сонда не істеу керек? Инфляциядан толықтай қорғану мүмкін бе? Жоқ. Инфляция табиғи экономикалық процесс болып табылады. Және одан қашып құтылуға болмайды, бірақ жақсы жаңалық та бар. Экономистер инфляциядан болатын қауіп-қатерді қалай азайту керектігі туралы кеңес береді. В общем, жазып ал. Инфляция жоғары болған кезде баға одан да жоғары көтеріліп, оларды тиімдірек сата алам деген үмітпен артық тауарларды сатып алмау керек. Ақшаны білімдеріңе инвестиция салып, еңбек дағдыларын жетілдіру қажет. Осылайша табыстарыңды арттырып, инфляцияны қуып жетесің. Мұны неге жасау керек? Себебі жыл сайын жалақы өсіп келеді, бірақ ақша да біртіндеп құнсыздануда. Мысалы, 10 жыл бұрын сен 300 мың теңге алдында өзіңе 2 теледидар сатып алдың. Ал енді сенің жалақың 500 мың. Бірақ сол 2 теледидар сатып аласың, одан көп емес. Қазір Қазақстанда инфляция 10%-ды құрайды. Яғни орныңда қалу үшін 10%-дан артық табыс табу керек. Яғни егер 100 мың теңге табыс тапсаң, келесі жылы ол 110 мың теңгені, ал одан келесі жылы 121 мың теңгені құрауы тиіс. Және ойлаш, бұл жай ғана өз орныңда қалу үшін. Өзіңнің үлкен қаржылық мақсаттарыңды жақсы болжау үшін негізгі мөлшерлеме мен орталық банктың хабарламаларының деңгейіне көз жеткізу маңызды. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі неміс отбасының тарихынан көріп отырғанымыздай, олар елдегі жағдайды талдамаған кезде оларға үлкен шығын келтіретін шешім қабылдады. Жаңалықтарды білу және бақылап отыру маңызды. Айналаңыздағы оқиғаларға саналы түрде және ашық қарау үшін салиқалы болыңыз және қаржылық сауаттылығыңызды арттырыңыз.